Аймақтық бұқаралық ақпарат құралдары дамудың бағыттары. Осындай тақырыппен Қазақстан журналистерінің кәсіби мерекесі қарсаңында бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері саласының қызметкерлерінің форумы өтті. Жыл сайынғы салтанатты марапаттауда биылғы жыл форматын өзгертті. Дегенмен, алтын сұңқар лайықты иелерін тапты. Қарағанды қаламгерлері үшін биылғы кәсіби мереке басқа форматта өтті. Алдымен аймақтық бақы даму бағыттары тақырыбындағы форумен басталды. Спикерлер өңірлік журналистиканың бүгінгі беталысы, ақпараты тұтынушыға сапалы ұсыну жайында ойларымен бөлісті. Форум жыл сайын алтын сұңқар дәстүрлі сыйлығын табыстаумен жалғасты. Аймақ басшысы билік пен бұқараның алтын көпірін айналып жүрген журналистер қауымының жұмысына баға беріп, жылы лебізін жеткізді. Барлығын елге, халыққа жеткізетін сіздер. Сіздер қалай жеткізесіздер? Халық, тұрғындарымыз солай қабылдайды. Жүргізіп жатқан саясатты да, болып жатқан бүгінгі мемлекетіміздегі, облысымыздағы әртүрлі болып жатқан жағдайларды да. Сондықтан да бүгінгі күнде мен ойлаймын, сіздер өте жақсы соның барын халыққа жеткізіп жатсыздар. Сіздер бізге көмекшісіздер. Біз сіздерге көмектесеміз. Аймақ басшысының алтын сұңқар сыйлығының бас жүлдесін Қарағанды журналистиканың дамуына қосқан үлесі үшін аталымы бойынша Жезқазған қалалық Дидар телеарнасы еншіледі. Жеңімпаздар арасында 5-ші арна телекомпаниясының білікті журналисті әріптесіміз Бақыт Күлматова да бар. 2002 жылдан бүгінгі күнге дейін арнаның дамуына өзіндік үлес қосып келе жатқан білікті кадрдың бірі. Әлеуметтің әлеуетін өңірдегі елеулі оқиғаларын саралайтын түрлі бағдарламалармен көрерменін баурап алған өзіндік қолтаңбасы бар. Әріптесіміз әлеуметтік тақырыпты үздік жариялау номинациясы бойынша марапатқа ие болды. Алтын сұңқар сыйлығын жеңіп алу мен үшін үлкен мәртебе деп ойлаймын. Бұл жалғыз менің ғана еңбегім емес, ұжымның еңбегі, әріптестерімнің еңбегі, сол үшін әріптестеріме жалпы 5-ші арна ұжымына үлкен алғысымды айтқым келеді. Мен әлеуметтік тақырыпты үздік жариялау номинациясы бойынша жүлдегер атанып отырмын. Әлеумет деген жалпы халықтың әлеуеті деген бұл біздің қоғамда жалпы адамзат үшін ең үлкен маңызды нәрсе, және де журналист осы мәселелерге баса көңіл салып халық пен билік ортасындағы алтын көпір болып жүрсе, бұл құба-құп қуанышты. Азамат Серкан, Наталья Зайц, 5-ші арна.